тілімізден тұшымды сөз сауып, тақырыптың екінші қырына келейік. Мына мақала. Жыл басында жаңалыққа жаны құмар жұрттың жадында қалды. Тақырып шақырып тұр. Кениялық атлеттер Қазақстан атынан жарысқа қатыспақ дейді. Өзімізде жүгіретін адам жоқ па деп айналамызға алара қарағанымыз рас енді. Жұрттың жел аяғына құда түсетіндей басымызға не күн туды деп туладық. Байыбына барсақ былай екен. Қазақстанның жеңіл атлетика федерациясы Кенияның 5 азаматына Қазақстан азаматтығын берген. Біз үшін жүгіретін бесеудің біреуі жаттықтырушы, төртеуі спортшы екен. Жақында кениялық 4 спортшыға Қазақстан Республикасының азаматтығы берілді. Бұйырса сол кісілер азаматтық Қазақстанның атынан олимпиадада жүгіреді. Сол жүгіргені үшін берді ма сонда азаматтық? Иә. Мына қымбат билік басындағылар, жалпына әкімшілік пен соның ортасында да біраз қандасымыз жүгіріп жүр негізі. Иә, көптің пікірімен санаспау саналы адамға жат қылық, сондықтан айтайын. Аталған жаңалық жарыққа шыққанда жұртты алаңдатқан тағы бір мәселе. Шекарасып келген желаяқтардың жүгіруі біздің қамбаға қаншаға түсетіні тұғын. Яки жалақылары неше теңге, неше доллар болады деген сұрақ. Ашып ешкім айтпады уағында. Біз анықта білдік, көрдік. Қазір сюжетте айтамыз. Жалпы енденген жері ендала, егасты жері күншілік болған. Қазақ күншілдікке бармады. Желаяқтардың жалақысын сұрағаны аузы күйген үріпшедінің кері. Өйткені бізде айлығы шайлығынан асқанмен доп тепкенде қақпаны таппай қалатын аяқ допшылар көп. Легионер деп шетелден алдырамыз біразын. Олар келеді де ала допты ала құла ойнайды. Қаңтардағы мәліметке сенсек, футболда мінекей Қазақстан премьер лигасында 12 клуб 293 ойыншы болса, оның 74-і шетелден шақырылған. Жасыл алаңда жасындай жарқылдаса жұрт зеріккеннен болмаса еріккеннен сынамас еді. Қыруар қаржыға алынған аяқ допшылар аяқтарына келген допты ауынан өткізіп алғасын ашынып айтады ағайын. Легионерлер қазақ спортының қай саласында да өріп жүр, біразын білеміз. Көзден таса біразы. Қазір ашып айтамыз, тағы бір түйткіл мынау. Кім бұл? Сасқа ғой. Сасқа. Жоқ, айна боксқа қатысасың ба? Баяғыда екінші кастаға қатысқан. Жоқ, не? Жоқ, мынау перчатка дұрыс киген ба, мынау? Саусақ сыртына айналып кетті. Молодец! Фри, мри, джри, сри. Қазақстан жеңді! Әйтеуір үйтіп бетті жеңдік ал. Үйтіп бетті жеңдік ал. Әлем чемпионы болғаның құтты болсын. Әлем чемпионы демесеңші? Депутат болғаның құтты болсын десеңші. Құдай қаласа депутат болады бұл. Иә, бұл әзіл аспаннан алынған жоқ, біздің қоғамда бар құбылыс. Рас. Додада ол жасалған саңлақтарды сыйлау, құрметтеу артықтық етпейді, бірақ бізде жарыстан оза шапқандар шетінен шенеуінік атанатын болды. Алайда солардың қызметті қопарып жасағанынан хабарсызбыз. Олимпиада алтынын 23 рет алған америкалық жүзгіш Майкл Фелпс Қазақстанда тұрса, қандай қызметке тағайындалар еді? Ойлайын десең, ойың сансаққа кетеді. Бізде бір алтынның буы біраз мінберге шығарып тастайды емес пе? Бұл дұрыс па, бұрыс па? Қазір жіліктеп жеткіземіз. Ал өзгелден келіп өтірік тер төгіп ақшаны теріп кететін спорттағы пысықтар туралы ақын Жандарбек Бұлғақов былай деп еді, оқиын. Ойпырмай, біздің елде футболшыға мемлекеттің құрметі неткен бөлек. Кем дегенде 30 мың доллар алып, айлықтары аспанға кетті өрмелеп. Сонша айлық алатындай футболшылар сол допты жетістіріп, тепкен де жоқ. Ал енді арып ашып ұстаздар жүр, елінің ертең үшін еткен көмек. Жатса да 30 баланы адам қылып 30 мың доллар тұрмақ көктенге жоқ. Футболшыдан олара жүгірмейді, доп қуып жүрмесе де дөп төңгелек. Онсыз да маңдай терін төгіп жүрген ұстаздың абыройын төкпеу керек. Аяқ допты білімнен биік қойса, ертең елдің аяғы көктен келеді. Болашағың қайырлы болсын десең, ұстазың қайыршы боп кетпеу керек. Алып қосары жоқ. Тізгін азамат бейбіт ұлында. Балдақ деп сөз бастасаң, сылтып басқанға тет, бірақ айтпасқа амал жоқ. Бүгінде спорт үлкен саясатқа айналған. Саясат бір жерде елдің мүддесі, бедел абыройы бар. Бірақ сол біздің бедел үшін белдесіп жүрген кім? Мәселен, еркін күрес салайық. Еркін күрес
талай жылдар бойы мысалы тек легионерлер ғана қатысып келді. Осы 2000 жаңа ғасырдан бастап қана қазақтар қатар қосыла бастады. Осы орайда маған Мәулен Мамыровтың бір сөзі сет, кей кезде мен өзімді Ресей құрамасында жүргендей сезінетін деп. Көтерген туы біздікі болғанмен, тудырған біз емес. Жалқы емес, жалпы спорттың сыйқы бұл. Мәселен, күні кеше волейболдан әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты аяқталды. Финалға шыққан екі команданың ішінде жалғыз қазақ қызы бар. Сана Анарқұлова. Алтайды жаттықтыратын Панченкоға да, Жетісуды жаттықтыратын біздің Вячеслав Шапранға да ауыл-ауылдан, облыс-облыстан, аудан-ауданнан қазақтың қыздарын іздеп жүргеннен көрі Мәскеуден, Киевтен, Ноғай Сібірден, Свердловтан, Омбыдан сатып ала салу оңай. Өйткені біреудің ақшасы. Мына Қазақстанның ақшасы. Сондықтан да ол тәрбиелегісі келмейді. Жеңіл атлетикадан да жеңістің жеңіл жолын таптық. Қара көздерге көз жұмып, қара жауқарлар теріп жүрміз. Әлбетте, кениялықтардың келуі тәжірибе, бәсекені күшейтері анық. Бірақ кениялық атлеттер енді қазір енді қандай жолмен білмеймін. Тіпті Қазақстанда әлі шығуға тұрған жоқ. Енді азаматтық алып деп жатыр, бірақ оларға мына халықаралық ЯТ деген жеңіл атлетика қауымдастығы бар. Олар 2020 жылғы олимпиада ойындарына қатысуға рұқсат бермейді. Өйткені ол кемі 5 жыл тұру керек. Ал одан кейінгі 24-ші жылғы олимпиадаға дейін олардың спорттық формалары деңгейі қандай болатыны ол уақыттың еншісінде. Оған дейін кениялық отандастарымыздың аяғына жем түспесін деп тілейік. Хош, ал футболды легионерсіз елестету мүмкін емес. Жалпы теңбіл доп беталды тебуге емес, теңгені теруге арналған құрал. Машықтанғандары миллиондаған долларды добымен дөңгелетіп жүр. Ал бізде бәрі мемлекет бюджетінің бүйірін сорып келеді. Бейнелі түрде айтсақ, келімсектер келілеп ақша табады. Жергілікті футболшысы ең көп деген ордабасының өзінің географиясы үлкен. Бізде аз бірнеше елден легионерлер футбол өнер көрсетіп жатыр. Олардың қатарында жа Сенегалдық Абдулла Диакате бар. Оңтүстік Африкалық Махлангу, бразилиялық Паулу Жауауа, украиналық осындай футболшылар бізде біздің Қазақстан премьер-лигасында біздің ордабас қамасын намыс қорғауды. Намысты қайдам ақшаны қамыстай қопарып жатқан анық. Әйтпесе кешегі Аршавиннің қайраты қайратқа ғана жетті дейсіз бе? Әлбетте мәселе миллиондарда. Сарапшылардың пікірі бұл. Жарайды, жалпы сол келімсектердің пайдасы расымен күл көсірме. Дәл қазір шында да қазақ спортына олардың қосып жатқан бір сүбелі үлесі бар деп айта алмаймын. Өзіміздің қарагөз қандастарымыздан бір асып тасып баратқан ештеңесі жоқ. 5 жыл бұрын, 10 жыл бұрын көмек болған шығар. Ауыр атлетикадан келді ғой мысалы. Чиншан Ло, Майя Манеза дейтін секілді. Дегенмен бар. Олимпиада бағдарламаларының алдында осындай тәсілдерге баратын облыстар да, осындай тәсілдерге баратын спорт түрлері де жоқ емес, бар. Легионер клубта болсын, ұлттық құрамада болсын, бәрібір болады. Өйткені спорт бар жерде келімсек келмей тұрмайды. Мәселе мөлшерде. Күні кешегі Ванкувер олимпиадасына біздің қол жасалған, біздің қоржынымызға қол жасалған Хрусталёва кезінде өздеріңіз білесіздер, алдымен Ресейде, одан кейін Беларусьтің атынан сынға түсті, кейін бізге келді деген сияқты. Мынау Ресейдің Кавказ аймағынан шыққан балуандардың көбі Ресейдің ұлттық құрамасына іліне алмағаннан кейін көбінше мына ТМ-ды аймағындағы елдердің атынан сынға түседі. Армения, Қазақстан, Ресей, Өзбекстан деген сияқты. Сондықтан бұл әлемде бар тәжірибе. Әлем чемпионы болу, олимпиада шыңын бағындыр. Олар осы мұратқа жету үшін өмір бойы еңбектеніп, тер төгеді. Тек сол жеңіске жеткенде спортшының спорттық мансабы ғана емес, тұтас өмірі күрт өзгереді. Өзгергенде қалай? Көбіне сол чемпионымыз спорттан сырт қалады. Өйткені тоқ мейлісі басталады. Ол бұрынғыдай жаттығулар мен жеңіске емес, үлкен лауазымды қызметке ұмтылады. Дені соған қол жеткізіп жатыр. Біздегі бір ғана үлкен жеңістің жемісі мен көрінісі осындай. Әуелі дарын, сосын қарын өседі. Өкінішке қарай бірнеше дүркін олимпиада чемпиондары мен әлем чемпиондары бізде жоқ тыңғасы. Немесе Роджер Федерер, Джокович пен Надаль сияқты жылдар бойы биігінен түспей жүрген спортшылардың спортқа деген махаббаты мен мотивациясы бізден табылмай тұр. Неге? Бір жарыс тұтады. Содан кейін оған жаған көптеген құрметтер көрсетіледі, жиын той, шақыру қонақтар көбейеді. Содан кейін ол өзін тастап жіберетін спортшылар көп, тойқып қалатындары көп. Бұл жерде жаңағы психология, бұл жерде тренер, басшылықтың бәрінің меніңше сол
айналып келгенде сол менталитетке келіп тіреледі. Рас, берген бұзат, бірақ Ұлыбритания, Норвегия, Швеция, Хорватия сияқты елдерде олимпиада чемпиондарына бір тиын бермей. Олар сол ақшаны салауатты өмір салтын насихаттауға, жастарды қолдауға арнайды. Ал бізде 250 мың доллар ақшаны былай береміз. Облыс тағы береді. Аудан тағы береді. Өз рулары тағы береді. Сол жердегі бас көтеретін кәсіпкер тағы береді. Сонда біз олимпиада чемпиондарын ақшаға қызықтырып жолдан тайғызамыз. Адамның бір аты пенде, тоқтазы түлкі алмайды. Бұл бір ғана себеп. Мүмкін кей спортшылар жабының жығылған емес, сәйгүліктің сүрінгені көрінеді деп, биігінен түсіп қалуға жүрексінетін болар. Тумай жатып толдым, толмай жатып болдым дейтіндер де жоқ емес. Бірақ 20 жасында олимпиада шыңында көк туымызды желбіретіп, әнұранда әуелеткен Бекзат Саттарханов әлі талай олимпиаданың чемпионы боламын деп еді. Батырдың өзі өмірден өткенімен аманаттай арманы кейінгі толқынның көкейінде сайрап тұрса игі. Қазақ халқын биікке көтеруге тырысамын. Алдында екі олимпиада, үш олимпиада бар. Мен сол Савон, Стивенсон сияқты сол атақты легендарный боксер болсам деген ойдамын. Азамат Бейбітұлы, Азамат Кәкен, Бауыржан Бүрлібаев, мәселе.